Мүгедектік адамның еңбек ету мүмкіндігін шектеуі тиіс емес. Қостанай облысы Федоров кентінде тұратын Максим Кириченко көру қабілеті бойынша үшінші топтағы мүгедек. Ол соған қарамастан досы Игорь Штепиннің бастамасымен екеуі бірігіп жеке кәсіптерін ашқан болатын. Қазір ешкімге алақан жаймай тұрмыстарын түзеп, тірліктерін дөңгелетіп отыр. Тіпті тағы 4 адамды жұмыспен қамтыған. Еңбекқор жандардың ағаш өңдейтін шағын цехында тілшіміз Дәуренбек Әбдібек болып қайтты. Игорь мен Максим ағаш өңдеу цехын осыдан 2 жыл бұрын ашты. Бүрінелерді тіліп тақтайға айналдыратын жалғыз станоктары бар еді. Барлық жұмысты да 2 дос өздері атқарды. Іс оңға басқасын кәсіптерінің аясын кеңейтуді ойлаған. Бұл жоспарлары жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының арқасында жүзеге асты. Обратились в центр занятости. Алдымен жұмыспен қамту орталығына барып ақыл кеңес сұрадық. Олар қайда қандай құжаттар дайындау қажеттігін айтып, шағын несие алудың жолын көрсетті. Соның арқасында 1 миллион теңге несие алдық. Ақшаның бәрін ағашты терең өңдеуден өткізуге қажет жабдықтарға жұмсадық. Осылайша өндіріс аясы кеңейгесін 2 дос тағы 4 адамды жұмысқа қабылдады. Солардың бірі Иван Колесниченко. Оның мұнда еңбек етіп жатқанына жарты жыл. Работаем с деревом. Негізінен ағашпен жұмыс істейміз. Сүрілген тақтайлар түрлі бұйымдар дайындаймыз. Құрылысқа қажетті көптеген басқа да заттарды жасаймыз. Бұл жерден шыққан өнімге аудан көлемінен ғана емес, облыс орталығынан да көп сұраныс түседі. Себебі сапасы жоғары, бағасы арзан. Шағын цехта шикізат толық өңдеуден өтеді. Мысалы, мынадай жуан бөренелер қырналып, жонылып, тұрмысқа қажетті мынадай дайын бұйымға айналады. Бұл жерден шыққан өнімнің бағасы анағұрлым арзан болатын себебі де осы. Жалпы Федоров ауданында 500-ге тарта еңбекке жарамды мүгедек жан болса, бүгінде соның 140-ы жұмыспен қамтылыпты. Кембағалдарды белгілі бір мамандыққа машықтандыру үшін тегін курстарда оқыту ісі қолға алынған. Мақсат еңбек етуге ынталылардың бірде-бірін кәсіпсіз, һәм нәсіпсіз қалдырмау. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.